Химиядан кезекті бөлім. Бүгінгі сабақта жалпы алканнан кейінгі алканның туысқаны деп аталатын циклоалканға тоқталатын боламын. Сабақты өте мұқият тыңдап жазып алайық. Ал ендеше бастайық. Менделеев әлбетте қажет болады, алып алайық. Алдымен циклоалканның өкілдеріне тоқталып шығайын. Жалпы циклоалкан ол үшінші өкілден басталады, яғни негізгі элементтің саны үшеу болады бастапқыда. Бұл бізде циклопропан деп оқылады. С3H6. Одан кейінгі өкілі циклобутан, С4H8, циклопентан, С5H10, гексан, С6H12 және гептан, циклогептан, С7H14. Бұл жалпы циклоалканның кітаптағы ең көп өкілі деп айтуға болады. Енді жеке-жеке тоқталып шығатын болсам, бұл былай. Мысалы, алғашқы өкілі. Бұл жақта негізгі элементтің саны үшеу, иә? Демек, бұл бізде тізбекпен, яғни тұйықталған тізбекпен байланысады екен. Демек, негізгі элементтің саны үшеу болғандықтан кейін оның тізбегі дәл осылай болады. Байқайтын болсақ, кез келген элементте екі таяқшадан белгілі. Демек, толу үшін мен сутектің санын екі-екіден қойып шығатын боламын. H2, H2, H2 деп. Бұл оның алғашқы өкілі, бұл кетті. Демек, циклоалканның өзгешелігі ода тұйық байланыс болады және ол белгілі пішінге ие болады. Аталмыш мынау алғашқы өкілі бізде мысалы үш бұрыш деген сияқты. Екінші өкіліне тоқтала кетейік. Екінші өкілі негізгі элементтің саны төртеу болады екен, сол үшін тізбек былай болады. Мына жақта сигма, мына жақта да сигма, мына жақта да сигма және мына жақта да сигма. Демек, бұның пішіні қандай болады екен? Бұның пішіні төрт бұрышты болады екен. Кез келген элементте байқайтын болсақ, екі таяқша, яғни екі сигмадан белгілі. Ал ол элементтің негізі қанша сигма болу қажет? Алдыңғы сабақта айтып кеткем, кез келген көміртек атомында бізде 4 сигма болу қажет. Демек, сутек атомы, екі сутек атомы жетпейді, сол үшін екі-екіден былай алып қойып шығады екен. Үшінші өкіліне тоқтала кетейік. Негізгі элементтің саны бесеу екен. Енді, демек, бұл қандай пішіндес болады? Бұл бес бұрышты болатын екен. Бұл былай жазылады. Мына жаққа қоямын, мына жаққа и мына жаққа. Байқадық қой, бұның пішіні демек қандай екен? Бұның пішіні демек ол белгілі бес бұрыш екен. Кез келген элементтің екі шетінде екі таяқша, екі сигмадан белгілі, екеу жетпейді. Сол үшін жетпеген сигманы екі сутек атомымен жалғап жеткізеді екен. Мінекей H2, H2, H2 және H2 деп. Бұл кетті. Кезекті алтыншы өкілі. Алтыншы өкілінде енді алты пішіндес болуға жетеді, немесе алты бұрыш деп атайды. Бензол сақинасына келеді. Міне, мынандай. Тағы да сутектің саны екі-екіден қойып шығады екен. H2, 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 H2 деп. Демек, қандай заңдылықты немесе өзгешелікті байқадық. Циклоалканда ол тұйық тізбек болады екен. Бұл алғашқы заңдылығы. Демек, мен домалақпен жазып қойын, ең алғашқы қағида білу қажет. Циклоалканда тұйық тізбек болады екен. Бұл кетті. Енді екінші білу қажетті заңдылық ол циклоалканның жалпы формуласы. Ол CnH2n деп жазылады. Үшінші және бұл қаныққан көмірсутекке жатады. Демек, осы үш білу қажетті мәліметті мен алып жинақтап, оның анықтамасын айтайын. Демек, циклоалкан дегеніміз ол тұйық тізбекпен байланысқан, жалпы формуласы CnH2n болатын қаныққан көмірсутек деп нүкте қойып қояды екенбіз. Яғни бұл оның анықтамасы болып табылады. Жалпы түсінікті болды деген ойдамын. Бұл бетте біз оның өкіліне және оның анықтамасына тоқталып шықтық. Видеоны паузаға қойып жазып алайық, ал мен келесі бетке көшетін боламын. Ал ендеше кеттік. Енді бұл жақта біз ол циклоалканы байланысу типін атап шығатын боламыз. Немесе байланысу типі ол қазақша аты, ғылыми аты мінекей жақшаның ішіне жазып қойғанбыз, гибридтену деп аталады. SP3 циклоалканда. Оның байланыс ұзындығы алкан секілді 0,154 нанометр болады. Бұл кетті. Байланыс піші алкан сияқты 109-28 молекула пішінде сол секілді. Яғни, тек қана мәліметті жазып жақтап алуым қажет. Циклоалканға бұл толығымен де қатысты екен. АПТ-да немесе квалтесте келетін болса, осыны белгілеп шығамын. Атау жолы. Алдында мен айтқан болатынмын, үш жолмен атаймыз деп.
Ең алғашқы аталу жолы ол көне аталу жолы. Циклалканың көне аталу жолы ол цикло графен деп аталады, немесе екінші нафтен деп аталады. Яғни мынау екеуі циклалканың көне аталу жолы екен. Бұны жаттауымыз қажет. Екінші аталу жолы ол рационалды аталу жолы. Ол ең алғашқы өкілін жазып, одан кейін гомологы деген жалғауды қоя салады екен. Үшінші халық ол бізде юпак деп те аталады. Ол жалғаумен циклоалканың кез келгенде цикло деген жалғау болады екен. Демек бұл циклоалканың үш жолмен аталуы. Енді изомерленуіне тоқталатын болсақ, екеуі тән. Ол қаңқа бойынша және классика. Осы екеуін жазып жаттап алуымыз қажет. Физикалық қасиеті алғашқы екеуі газ, алғашқы екеуі деген түсінікті ғой, иә? Демек бутанға дейінгі алғашқы екеуі газ болады екен. Және бесінші элементінен, яғни С5-тен 15-ке дейін сұйық болады. Ол қалай? Яғни циклопентаннан С15-ке дейін сұйық болады екен. Ал 15-тен кейін ол уже түсінікті, ол қатты болады деген сөз, иә? Бұл бетте біз не айтып шықтық? Циклоалканы байланысу типін айтып шықтым, аталу жолын айтып шықтық, изомерленуін және оның физикалық қасиетін айтып шықтым. Жалпы түсінікті болды деген ойдамын. Видеоны паузаға қойып жазып алайық, ал мен келесі бетке көшемін. Қолданылуын ұмытып кеттім. Қолданылуын жазып алайық. Бұл бетте С3H6 бұл бізде медицинада қолданылады. Одан кейін С6H12 циклогексан бұл бізде кез келген затты еріткіш ретінде қолданады екен. Бұл екінші алынуы. Ең алғашқы алыну жолы ол алканның дигалоген туындысына металл қосудың көмегімен алады. Мысалы, алканның дигалоген туындысы деген не екендігі түсінікті деген ойдам, ол алканнан екі сутекті азайтып, екі галогенді әкелу. Мысалы, С5H10 хлор 2. Осыған цинкті қосқан екен. Сонда алғашқы екі элемент қалай болды, дәл сол күйде сақталып қалады мына. Көбейтілмейді, бөлінбейді, дәл осы күйінде сақталып қалады. Одан кейін қосылып жатқан элемент жаңағы галогенді алып, өзіне қосып, екінші қалдық өнімде тұзға айналып кетеді екен. Түсінікті ғой? Сол секілді, мына жақта да мінекей, С6H12, 2. Оны металға өңдеген екен, дәл бағанағыдай алғашқы екі элемент өз күйінде сақталады, көбеймейді, немесе азаймайды, дәл сол қалпында. Ал қосылып жатқан металл жаңағы галогенді өзіне алып, тұзға айналып кетеді екен. Бұл жалпы алканның дигалоген туындысынан циклогексан, алкан алу екен. Және екі металды ғана қоса аламын, ол цинк, мінекей алғашқы мысалда қосып шықтық, және екінші элемент ол натрий. Болды, осы екеуін ғана қосуға болады. Магний, алюминий, басқа да металды қосуға тыйым салынған, қауіпті болып есептелінеді. Тағы да жаза кетейін, түсінікті болу үшін. Мысалы, С3H6 дедік. С3H6 йод 2 дедік. Мынау алканның дигалоген туындысы. Оған мен қосуым қажет цинкті. Сол кезде не дедім? Алғашқы екі элемент өз қалпында сақталады екен. Сөйтіп, жаңағы металл қасындағы галоген, яғни йодпен қосылып, екі валентті цинк иодидін түседі екен, яғни тұзға айналып кетеді. Екінші, дәл осыны мен енді бағана қоса аламын деген екінші металлмен қосайын. Қайтадан, алғашқы екеуі өз күйінде сақталады, плюс металл алып қасындағы галоген, яғни йодты алады екен. Теңесу үшін мұнда 2 және мұнда 2 қойылады. Жалпы түсінікті болды деген ойдамын. Енді мына нәрсені айта кетейінші, бұл өте маңызды. С3H6 йод 2. Яғни мына зат қой, мен жазып жатқанымша, осының атын атай кетейінші, себебі бұл бізге ұбт-да келіп қалуы мүмкін. Сақтап алайық есімізде. Жалпы затты атаған жағдайда, көп жағдайда 10 жақтан бастап оқиды. 10 жақтағы элемент ол йод. Йодтың тек қана өзі емес, екі күйдегі йод белгілі. Екі күйде болатын болса, есте сақтайық, ди деген жалғау жалғанады. Ди қаяқтан шықты? Қайталап айтамын, 2 деген индекс үшін шықты. Йод, ди йод, міне. Одан кейін С3H6 бізде пропан, яғни алкан болып кетеді. Көп оқушы осы жақты түсінбей қалады. Ағай, бұл циклоалкан еді ғой, неге алкан деп қойдыңыз деп. Себебі мына жақта С3 қоямын, С3H6. Мына жақтағы енді йод
екі деген индекс белгілі. Оған 2-ні қосатын болсам, не шығады? С3H8 шығады. Ал бұл заттың аты қандай? Бұл заттың аты пропан. Демек, ол алканға айналып кетті деген сөз. Түсінікті ғой, түсінікті болды деген ойдамын. Ал ендеше мына затты да атай салайықшы өзіміз үшін. Оң жақтан болса оқиды. D элементінің атын жазамын. Және бұл негізгі элемент алтау ғой. Гексан болып кетті. Жалпы түсінікті деген ойда. Ал екінші алыну жолы ол Зеленский әдісі. Бұл жақта бензол, мынау С6H6 деген ол бензол деген зат. Оған сутегіні қосқанда бұның өзгешелігі. Сутегі мен сутегі қосылмайды, көбейтіліп кетеді. 6-ға 2-ні көбейтсем 12 ғой, мінекей 12. Ал негізгі элемент өз күйінде қалады екен. Теңесу үшін сутектің алдына 3 қоямын. Яғни Алмат маған Зеленский әдісін теңдеуін жазшы дегенде, мен тек қана осы теңдеуді жазам болды. Одан басқа бұл ғалымның қатысы жоқ басқа да заңдылыққа. Түсінікті ғой, тек қана жалғыз осы теңдеу. Немесе жазып жаттап та алуға болады. Табиғи жолы. Жалпы С5H10 бағана өкілдерін тоқталып шықтым ғой, соның ішінен мына заттың атауын табайықшы. Бұл бізде циклопентан. Екінші, С6H12. Бұны не деп атап едім бағана мен? Бұны мен циклогексан деп атадым. Міне. Дәл осы екі өкілі жалпы мұнайда кездеседі. Мұнайда не істеді дедім? Кездеседі. Сол үшінде осы екеуін неден алады екен? Сол үшінде осы екі өкілін мұнайдан алады. Қайталап айтамын, табиғи жол деген ол дәл осы екі өкілі, яғни қанша өкілі болса, соның ішінде тек қана осы екі өкілі ғана мұнайда көп кездеседі екен. Сол үшінде циклопентан мен гександы мұнайдан бөліп алады. Немесе ұбт-да келуі мүмкін циклоалканың қай өкілі мұнайда жиі немесе ең көп кездеседі деп. Сол кезде осы екеуін белгілеуім қажет. Ұмытып кетпейік, жаттап алайық, жақсы ма? Бұл мәлімет бізде өте маңызды. Видеоны паузаға қойып жазып алайық, мен келесі бетке көшетін боламын. Химиялық қасиеті бойынша. Ең алғашқы химиялық қасиеті ол сутегіні қосып алу. Яғни ғылыми тілде айтқанда мінекей жазып қойдық, гидрлеу деп атайды. Сутекті қосқанда ешқандай қиындық жоқ, жай ғана сутек пен сутек алып қосылып кетеді. Яғни 8-ге 2-ні қосам, 10 болып кетті ғой, ал негізгі элемент сол күйінде қалады. Шыққан заттың аты бутан, яғни ол алканға айналып кетеді екен. С5H10. 10-ға 2-ні қосам, 12 болады. Бұл пентан болып кетеді. Пентан. Жалпы түсінікті, кез келген циклоалканға сутегін қосатын болсам, жай ғана сутек пен сутек қосылады, болды. Және екі жақ тең болып есептелінеді. Екінші, циклогексаннан бензолды алу. Ол бағанағы Зеленский ғой, дәл сол әдістің керісінше бағыттағы ғой. Яғни С6H12 бұл бізде бұл заттың аты білеміз, бағана айтып кеттім, циклогексан. Бұны бөліп өнімде бензолды және 3 еселенген сутек газын алады екен. Бұны жаттап алайық. Бұл бағана мен алынуында айтқан Зеленскийдің керісінше бағыттағы теңдеуі. Одан кейін жану, кез келген өкілі жаналады. Кез келген циклоалканың өкілі жанады. Ешқандай да қиындығы жоқ. Және өнімде СО2 мен H2O шығады. Яғни, любой өкілін жағатын болсам, кез келген жағдайда СО2 мен H2O шығады. Мысалы, С5H10 делік, оны алып жағам оттек қосып өнімде шығады. СО2 мен H2O. Теңесу үшін 2 еселеймін, көміртегіміз 10 болып кетті. Міне қал 10 қоям, сутегім судың алдына 10 қоям. Сол кезде 30, оттектің алдына 15 кетіп қалады. Демек, жану дейтін болса, жану үшін біз ол элементке не қосады екенбіз? Оттегі қосады екенбіз. Және өнімде қатып қалған СО2 мен H2O шығады. Одан басқа ештеңке бөлінбейді, бөлінуі мүмкін емес. Жалпы химиялық қасиеті үшеу екен, түсінікті болды деген ойдамын. Видеоны паузаға қойып жазып алайық. Жалпы сабақ осымен аяқталды. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабаққа жолыққанша қош сау болыңыз.